Ал, қайырлы күн, саламатсыздар ма? Нео Саумалдың офисына арнайы келіп отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Гүлнара ханым. Нео Саумал, иә? Иә. Жалпы әлем, біздің рынокта әлемдік деппін ғой енді, оған да жететін шығарсыздар. 9 жылдан бері осы саумал бар, бірақ соңғы 6 жылдан бері елімізде жан жаққа тасымалданып жатыр, иә? Иә. Себебі өзім жүрген барған жерде көбінесе осы саумалдың түрін сұрап жатқандар бар. Ал мынау сіздерде не ғимарат? Саулықтың Бұл сыры. біздің Саулықтың сыры саумалдың негізгі офисі, мекен-жайымыз. Сату бөлімі, офис, склад осы жерде. Ал мінекей, бұл Нео Саумал, Алматы қаласы, Желтоқсан 3А. Арнайы келіп қарасаңыз болады, қойманы қарасаңыз болады, қалай сатылып жатқанын қарасаңыз болады. Және дәл осы жерде, міне, сіздердің назарға ұсынылған, көріп, ұстап, ішіп, дәмін көріп, тегін кеңес алып, мамандардан арнайы ақылдасып алуға болады, иә? Иә, Маған әрине. осы ұнады. Кеңесі, иә, барлық жаңа сұрақтарына жауап беріледі ішу барысында. Одан кейін ары қарай консультативное сопровождение дейді ғой, ары қарай жетелеп отырамыз, жаңа қосымша ақпарат беріп отырамыз. Және де бізде бір жақсы жері, Алматы қаласында болғанмен офис, жеткізуі бүкіл Қазақстан бойынша. Жаңа складтарымыз, қоймаларымыз бар, сол жақтан тез арада, бір күн мен 2 күннің арасында жеткізіп береді. Ол да өте ыңғайлы. Жеткізуі тегін. Жеткізуі тегін, үйіне дейін жеткізіп береді.